Не болады сонда? Қалай? Тез шаршау? Сосын? Аппетит жоқ? Айзере 2021 жылы январь айында температура жетті, үйде сразу қызуы көтерілгеннен кейін мен дереу больницаға апардым. Ол жердегілер педиатр анализ алды да, сразу анализі қарасақ бізде тромботиті түсіп кеткен ғой. Тромботит төмен болып кеткен. Одан ойбай жүргізбеңдер, жүруге болмайды деп процедурныйға барып бір укол салды да, сразу бізді мынандай коляскаға салып больницаға жатқызды ғой. Қаны сұйық, в общем, тромботитопения болып. Одан бір аптадай больницада жаттық та, облыста Алматыға жіберді. Алматыдан біз 3 ай жаттық научный центрда. Ол жерде қаны түсіп кетеді, қайта қан құяды, тромботит түсіп кетеді, тромботит құяды. Сонымен 3 ай больницада жаттық қой, қайта қан құяды, тромботит құяды. Мен 3 айдан кейін үйге таблетка 2 түрлі дәрі берді, осыны ішесіңдер деп. Соны іштік. Алматыда бізге апластический анемия деген диагноз қойды. Біз 3 жыл таблетка ішіп жүрдік қой, сонда 3 жылға дейін үзбей таблетка іштік. Содан 24-те мен инстаграмнан Тұрсынкүл ханымды көрдім да, сразу дәріні уже тоқтата бастадым, азайтып. 24 май айында біз вообще тоқтап тастадық ішпей. Ішсек те сол, анализ ішпесек те сол, одан да ол анау асқазанына, бауырына зиян етіп жатқанын білдім да, дәріні вообще тоқтап тастадым ішкізбей. Содан 25-тің наурыз айында Алланың қалауымен барып тіркеліп, оқып, сол жерден 22 күн ем алдық. Айзеренді сразу алып бардым өзімен бірге, лекцияны бәрін тыңдап, өзі аурудың логикасын бәрін түсінді. Содан ем алдық. Қазір Аллаға шүкір, ешқандай дәрі ешнәрсе ішпейміз. Анализдеріміз бәрі жақсы. Тұрсынкүл ханымға Алла разы болсын, мыңда бір рахмет. Сабаққа қатысқанда Тұрсынкүл ханым айтады ғой, ауырған балалардың бірінші очередте аналарын емдеу керек деп. Мен соған 100% қосыламын. Негізі мен өзімде үлкен сабақ алдым. Барлығы өзімізден екен. Оған мен өзім сол инстаграмнан қалай Тұрсынкүл ханымды көрдім, сразу өзімде анандай табандылықпен не болды, қатты сенім болды. Осы кісіге барамын, осы арқылы мен осы еммен, осы әдіс тәсілмен қызымды емдеймін деген. Сол күннен бастап менде уже мақсат болды. И Алланың бұйырған күні сол наурыз айында 85 жағыма жазылдым ғой. 85 жағымда барып оқып, көңілімнен шықты, бәрі ойдағыдай, мен ойлағаннан да жоғары дәрежеде болды. Аллаға шүкір. Барлық адамның өзіне байланысты. Қатты табандылық, ерік жігер, ниет түзу болу керек. Сол ниетіңіз түзу болса барлығы болады деп ойлаймын. Мен өзімнің інімді анау жұмысында кондиционер қосып отырған ғой жаздың күні. Одан да сол жағы бір қолы бір аяғы ұйып, ауырып, сондай мазасызданып жүрген. Одан больницаға барам дейді бір күні. Не болды десем, жаңағы кондиционерден ба қолым ұйып, қақсап ауырады деп. Ой, больницаға барма деп шақырып алдым да, үйден жаңағы Айзереге кушетка нем бар ғой, онда дайын бәрі бар. Оны жатқызып қойып, қыздырып, терлетіп, нүктелерін басып, одан кашасын ішкізіп, жағып, денесіне бәрін. Бір аптадай массаж жасадым. Аллаға шүкір, қазір жақсы. Ой, мынауың жақсы болды ғой, енді больницаға бармаймын деп інім де қуанып, ондай жаңалық. Көп рахмет Тұрсынкүл ханымге, Алла разы болсын. Інімнің атынан, өзімнің атымнан, Айзеренің атынан, барлығымыздың атымыздан рахмет айтамыз.